Егер сен 2 ай бойы пресс жаттығуын тұрақты түрде жасасаң, денеде мынадай өзгерістер болады. Жаттығу дұрыс әрі жүйелі орындалса ғана. 1. Қарын бұлшықеттері қатаяды. Пресс бұлшықеттері күшейеді. Қарын жұмсақ емес, тығызырақ сезіледі. 2. Дене пішіні жақсарады. Бел сәл жіңішкере бастайды. Дене тік ұсталады, осанка түзеледі. 3. Май қабаты азаюы мүмкін. Егер тамақтану реттелсе, қарындағы май біртіндеп азаяды. Пресс сызықтары көріне бастауы мүмкін, бәрінде бірдей емес. 4. Төзімділік пен тәртіп қалыптасады. Күнделікті жаттығуға үйренесің. Ерік, жігер күшейеді. 5. Ішкі ағзаларға жанама пайдасы бар. Ас қорыту жақсарады. Бел ауруы азаюы мүмкін, арқа бұлшықеттері де жұмыс істейді. Бірақ маңызды ескерту. Тек пресс жасау майды толық кетірмейді. Нәтиже жақсы болуы үшін дұрыс тамақтану, су ішу, кардио жүгіру, секіру қажет. Егер саған осы пресс жаттығулары керек болса, онда Telegram арнамызға қосыл.